Екінші сипатта кім? Шабун хашафи айбадатилла. Мынау балиғат жасқа толған жастан бастап өмірін Алланың жолында өмір сүріп өткен адам. Алла нәсіп етсін шал баршамыз соған. Қыз бала 9 жаста балиғат жасына толады, ер бала қаншада? 12 жаста толады. Мен сол Мысырда көрдім, ол жерде мешітке келетін адамдардың көпшілігі үлкен кісілер еді, қарт кісілер. Жастар келеді, бірақ 10-15%, 70-80% ақсақалдар келеді мешітте, арабтарда. Біздің қазір республика ақпарат насихат тобымен мен көріп жүрмін Қазақстан түкпір жерлерін. Қай мешітке бармайын, осындай жастарды көремін. Демек бұл жастар жақсы, құрметті бауырлар. Жастарымыз дінге бет бұрды, имандылық жолын таңдады. Біздің жастарымыз нашақорлыққа қарсы. Біздің жастарымыз ішімдікке қарсы деп ақсақалдарымыз, әкелеріміз өте дән риза болып жатыр. Бірақ оның екінші жағы бар. Мен дін үйрендім, әкемнен артық білем десең қателесесің. Мен атамнан асып кеттім десең қателесесің. Ешқашан ондай болмайды. Себебі неге? Алдыңғылардың істегендерін біз істей алмаймыз. Қазір біздің істеп жатқанымызды одан кейінгілер істей алмайды. Оны Расулла ескертті бізге. Дін толық кемендікке жеткен уақыт менің уақытым деді. Одан кейін сумма лязин ялунахум. Одан кейін келетін ғасыр, одан кейін ғасыр келетін ғасыр, одан кейін дін бұзылады деді. Енді ғалымдар айтады, бұзылады деген одан кейін бұл әлсіреп кете береді дейді. Мысалға сахабалардың істегенін табиғандар істей алмады. Табиғандардың жеткен жетістіктеріне одан кейінгі атпаға табиғандар жете алмады. Осылай біздің ата-бабаларымыздың істегендерін біз істей алмаймыз қазір. Қазір біздің әйтеуір қолымыздан келгенше істеп жатқанымызды біздің ұрпақтарымыз істей алмайды. Оны Расулла ескертті. Барған сайын не болады бұл? Әлсірей береді. Екінші бір хадисінде айтады, мынау дін ғариб, сендерге бейтаныс халде келгеніндей, сендерден бейтаныс халінде ол кетеді дейді. Яғни осындай бір шыңға шықты Расулла уақытында. Енді былай кетіп спуска түсіп баратамыз қазір. Жаңа айтқандай, мен қазір атамнан да жақсы білемін, дін десең қателесесің. Ешқашан атамнан жақсы қатты біле алмайсың сен. Өткенде бір бауырым айтады, сендер имамдар неде уағызда дәрет намазды айта бермесеңдерші дейді. Таухидті айтпайсыңдар ма таухидті халыққа дейді. Мен ғана әжеме таухидті жеткізбейсіңдер ма деп бір бауырымыз сөзге келді өткенде маған. Бауырым айналайын, мен таухидті айтатын едім, имамдарды айтатын едім. Егер біз осыдан бір 2-3 жыл алдын ғана жақында ғана біз мына буддист болып жүріп па, сөйтіп исламды қабылдаған болсақ мен айтатын едім. 30% ғана мұсылмандар өмір сүреді, 70% буддистер өмір сүріп жатса ортада айтуға болады. Құрметті халайық, біз мұсылманбыз. Таухид деген Алла бір деп айту. Құл хуаллаху ахад, Аллаху самад деп ықылас сөзін оқып беретін едім. Туылмаған, туылмаған, теңдесі жоқ Алла ол. Сол Аллаға ғана құлшылық қылайық деп айтатын едік. Бірақ қарап отырсақ, сол бауырымыздың айтамын да, сен әжеңе барып қазір таухидті айтсаң, әжең саған таухидтен сабақ береді деймін де саған. Сенің әжең Алла екеу деп жүрген жоқ ол кісі. Ол біледі Алланың жалғыз екендігін. Біз Алла біреу деп келе жатқанымыз қанша ғасыр болды? 1250 жыл болды. 12 ғасыр астам уақыттан бері қазақ халқында таухид келе жатыр. Бұл кете береді ақырет кезінде иншалла. Алла жалғыз, серігі жоқ оның. Туылмаған, туылмаған деп ықылас сүресін біз 12 ғасыр астам уақыттан бері оқып келе жатырмыз. Міне таухид дегеніміз осы. Жаңа бауырыма сұрақ қойып отырдым да, сен жаңа айттың, имамдар дәретті, нені намазды айта бересің де дейсің. Судың үкімін айтып берші маған. Қандай сумен дәрет алуға болады, ғұсыл құйынып? Қайсы суға құйылған болмайды? Нешеге бөлінеді десем, не су бөліне ма не дейді? Ойбай бөлінеді су, су жетіге бөлінеді. Соның ішінде қайсысымен ғұсыл алуға болады, қайсысын алуға болмайды? Білмеймін дейді. Білмесең соны үйренбейсің ба сен? Сен өзіңнің астыңды жуып жатқан судың үкімін білмей тұрсың сен. Сен неге таухидті көтеріп асың? Жаңа айтқанымдай таухидті біледі халық. Біздің кез келген қара көзімізден қан сұрасаң, Алла жалғыз ғой дейді. Ешкім Алла екеу деп жатқан жоқ. Өткенде мешітте бір кісі келді. Жаман түс көрген дедім, сол бір дұға қылып қоясыз ба деді. Мен айтамын, сіздің жаман түс көргеніңіз жақсы болды деймін да. Әйтпесе мешітке келмейсіздер ма не? Міне таухид оны алып келді ғой мешітке. Жаман түс көрді, оянды да мешітке жүгіріп келді. Бір дұға қылып рахматтан деген едім деп. Міне таухид оны алып келді мешітке. Алла жалғыз деген біліп тұр ғой ол. Аллаға сыйыну керек екен. Сонымен сол үшін құрметті жастар, жаңа айтқандай өміріміз осы Алла жолында өтсін, бірақ сауатты өтсін. Біз ата бабаларымыз секілді білім алайық. Сол кезде ғана не болады, біз көгереміз. Біз Алясқарда жүрген кезде мен көрдім, мына Малайзия, Индонезия мемлекеттің студенттерін көрдім. Оларға араб тілі мектептен кірген екен. Біреулер айтады, балабақшада бізге кірген дейді.
араб тілін өте жетік меңгеріп алған да солар. Олардың ішінде мынау Алиасқардың докторлық диссертациясы қорғаған өте көп екен. Біздің Орта Азияда мен бір ақ жігітті білем, дағыстандық Алиасқардың магистратурасын бітірген. Екі ақ кісіні танимын, ауғанстандық азаматтар екеуі докторлық қорғаған. Болды, ешкім жоқ басқа. Егер сен соны тартыспастан білім алғаныңда біздің ортамызда ғалымдар шығу керек, жастар. Біз дамуымыз керек. Біздің мектептерімізге де араб тілдері кіріп, біздің балаларымыз Құдай қаласа ғұлама қарилар шығады. Құран араб тілінде жазылған, хадис араб тілінде жазылған. Біз ол жаққа барып, нөлден бастап олардың сарф нақ грамматикасын біткенше қанша уақытымыз кетті? Солар секілді елден дайын болып барғанымызды, оның орнына біз басқа көп кітап оқып қалар едік деп ойлаймын да кейде. Анауың харам, анауың ширк, анау бидаат деп жүре берсек осылай, барымыздан айырыламыз. Ешқандай не болып жатқан жоқ, даму жоқ болмайды. Жаңада білім жолын таңдап, бір-бірімізге білім алып, имамдар оқып келді ме, оны пайдаланып қал, ұстаз келді ме, оны пайдаланып қал, іздене беретін болсақ, сен түсінесің, не нәрсең дұрыс, не нәрсең дұрыс емес екендігін. Қазақта сөз бар, надан адам батыр келеді дейді. Надан адам қатты сөйлей береді, аузына келгенін айта береді. Білімді адам үйтіп сөйлемейді. Ол жайында Алла тағала Құран кәрімде инна яхша мин ибадихи аль уляма. Алладан шынайы қатты қорқатындар кімдер дейді? Білім иелері дейді. Сен білім алған сайын Алладан қатты қорқатын адам боласың. Білімің жоқ па, сақалың дізеңе түсіп кетсе де ешқашан сен тақуа болмайсың. Сен надан боласың. Бір бауырым уақытында есімде сол каникулға келген кезде айтады мен. Дұрыс, енді сен ұқсап мен шетел асып оқымасам да дейді анау айтады. Сақалың енді жүрміз ғой дейді сүннетпен. Сен не жүрсің ол дейді. Сен ұқсап ұстаз көрмесем де, бірақ сақал мен сүннет пасонына жүрмін ғой брат дейді маған айтады бір бауырым уақытында. Кейін мен бауырым айтамын дейді, бауырым деймін, мен де оған қарадым. Мен сақалды жақсы көремін. Бірақ мен өзіме ойландым. Мына жақта білімді қойдым, мына жаққа сақалды қойдым. Қайсысын таңдаймын мен? Сақал қойып мен жүре берсем елде болатын еді. Бірақ мен сақал қойып алсам аэропорттан шыға алмай қалдым мен ойладым. Ана шет мемлекетке барған кезде де мені осы сақалдың кедергі болатын мен көріп тұрдым. Маған сақал керек емес, мен білім алайын деп мен осыны таңдадым деймін де мынаны. Енді қара, саған сұрақ деп сұрақ қойсам түк білмейді. Мен айтамын, сен баяғыдағы 5-6 сақалың бар әлі жүрсің деймін де. Әлі сол қалпында тұрсың сен. Сен білім алмайсың ба одан көр? Десем үндемейді. Мен алдым ғана мынау Қапшағайдың екі түрмесінде болдық. Сол түрменің біреуінде, сол Мысырда жүрген кезде бір екі жігітті көрдім мен сол жерде. Біз ол Мысырда сол Хайсамен 8-ші микрорайонда тұрдық. Біздің ар жағымызда 10-ші микрорайонда балалар болды. Өздері ерекшеленіп, бөлініп қазақтардан. Солай брат ахи болып жүретін солар. Сол жерде екі жігітті өткенде көрдім. Осы екі күн алдым Қапшағайдың түрмесінде. Енді істеп жүрсің мына жерде? Аға, сол енді экстремизмге қосылып кеп қалдық дейді ана біреу. Сендерге айттым сол кезде Мысырда жүрген кезде. Сендер арырап кетпе, бері қарап бізге жақындағандарыңда 8-ші микрорайонға. Сен қазір не? Ұстаз болып келетін елге. Енді сен 20 жыл арқалап кетіпсің дейін де қара. Сен қайтап елге келген кезде 2 жыл медресе оқып, 4 жыл университет оқып, 6 жыл уақытың кетті. 2 жыл магистратура оқып, 2 жыл докторант оқып, 10 жыл уақытың кеткенде сен қандай тұлға болатын едің қазір сен? Сен надан қалпыңда келдің сол жақтан. Және 20 жылға надан болып кеттің ары қарай деймін де. Ертең жауап бересің Құдай тағаланың осы уақыттарың бәрі осылай кеткеніне. Сұраламыз барлық нәрседен. Саған айттық қой уақытында, бөлінбеңдер, қашпа, не бар ол жақта? Өздерің бөлініп бөлініп ары қарап секіріп кеттіңдер. Десең үндемейді жаңағы жігіттер. Қазақтың жап жас, не тепсе темір үзетін жігіттерді мен көрдім. Сол үшін құрметті бауырлар, жаңа айтқандай тақырыпқа оралайық. Не пайғамбарымыз айтқан өмірі Алланың бұйрықтарын орындап қайтарған ісінен қайтқан жастық шағына өткен бала өмір осылай өтсе не болады деді? Не болады? Аршының көлеңкісінде болады. Бір бауырлам сияқты Алланың көлеңкісі болып айтып жүрмейік тағы. Алланың көлеңкісінде болмайды ешкім. Алланың көлеңкісі жоқ ондай. Мына бақташының көлеңкісі тұр ғой мынандай. Алланың бұндай көлеңкісі жоқ. Ненің көлеңкісінде боламыз? Аршының көлеңкісінде боламыз.